Орал қаласында 3000-нан астам бала инклюзивті сыныптарда білім алады, ал 825 бала мектепке дейінгі білім беру ұйымдарында инклюзивті топтарда тәрбиеленіп жатыр. Жалпы қалада 4 мектепте инклюзивті білім алатын балаларды қолдау орталықтары бар. Жақында қаладағы нөмірі 13-ші мектепте ресурстық орталық ашу жоспары тұр дейді қалалық білім бөлімінің басшысы. Ол жерде мүмкіндігі шектеулі балалардың ата-аналарына қолдау көрсетіледі, психологтар мен логопед, дефектологтардың қызметі ұйымдастырылады деп жоспарланып отыр. Мектептерге келетін болса, қазіргі таңда 3025 бала осы ПМПК-ның жолдамасы бойынша инклюзивті білім алуға жаңағы қажеттіліктері бар. Қаладағы 50 мектептің барлығында да жаңағы осындай балалармен жұмыс жасауға біздің жаңағы бірінші бағыттарымыз болатын болса, арнайы мамандармен қамтамасыз етілген. Сонымен бірге ерекше қажеттіліктері бар балаларға біздерде 3 мектепте түзету сыныптарымыз бар. Бұл біздің 19-ші мектепте, 13-ші мектепте және 22-ші мектепте. Ол белгілі бір диагноздарына байланысты түзету сыныптары оқушылар сол мектептерде оқып білім алып отыр. Денсаулығына байланысты кінараты бар балаларды шеттетпей, қоғамнан бөлмей, ортаға қосуды көздейтін бұл оқыту жүйесі қазір өз нәтижесін беріп келеді. Балалар оқшауланып, тұйықталып қалмай, өз ортасына үйрене береді дейді қаланың бас педагогы. Әрине білім саласындағы нәтиже бірден көрінетін нәрсе емес. Бірақ та мен ойлаймын, қазіргі ізгілендіру заманында бала төрт қабырғаға қарап қалмау керек деп. Сондықтан да себебі бала өзінің диагнозына байланысты ерекшеліктерден мысалы оқшау қалмау керек. Біз оны әлеуметтендіруіміз керекпіз. Баланың өзін оқшау сезінбеуі қоғамнан. Жаңағы кез келген нәрсеге бара білуі, қарым-қатынас жасау, коммуникация, эмоцияға берілу, жаңағы топпен жұмыс жасау, қарапайым жаңа тұрмыстық дағдыларды қалыптастыру. Осы бағытында біздер биыл енді мына 13-ші мектепте осыған бөлек бір орталық ашайын деп жатырмыз. Бұл тұрмыстық дағдыларды балдарға ине ұстату, қолдардың моторикасын, жаңа сурет салу деген сияқты жаңа тұрмыстық дағдыларын қалыптастыру бағытында біз орталық ашамыз деп. Жалпы қаладағы барлық мектептерде инклюзивті білім алатындарға жағдай жасалған дейді мамандар. Мектептердің картасы жасақталып, бүгінгі уақытта кедергісіз аймақ енгізу бағытында толықтырулар жүріп жатырғаны да айтылды. Жалпы облыс бойынша инклюзивті білім алуды қажет ететін 6000-нан астам бала есепте тұр деді облыстық білім басқармасының маманы. Мектепке дейінгі ұйымдарда 17 арнайы топ, 29 инклюзивті кабинеті жабдықталған, қазіргі таңда жұмыс жасауда. Облыста 5 жалпы білім беретін мектеп жанынан инклюзивті қолдау кабинеттері ашылды. Қазіргі таңда 50 бала біліммен қамтылып отыр. Инклюзивті қолдау кабинеті дегеніміз ол жаңа аутизм спектрі бұзылған балалар. Олар өздерінің қатарларында оқиды, өздеріне жабдықтары бар, барлығы жабдықталған. Батыс Қазақстан облысы бойынша инклюзивті білім беру үшін 61 арнайы сынып ашылған. Ол жерде 341 бала білім алып жатыр, ал 367 бала үйден оқиды. Облыста инклюзивті білім беретін сыныптарда 226 дефектолог пен 221 логопед маманы жұмыс істейді. Жанат Көшкінбай, Батыр Жамилов, Жайық пресс ақпарат агенттігі.